Салмат стармак көмектескендер, бүгінгі дәрістің тақырыбы жарық толқындарының қасиеттері, толқындар дифракциясы. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар жарық толқындарының интерференциясы, когеренттілік. Екінші сұрақ Ньютон сақинасы. Үшінші сұрақ Гюйгенс-Френель принципі, Френель аймақтары әдісі. Төртінші сұрақ Френель дифракциясы. Бесінші сұрақ Фраунгфер дифракциясы, бір саңлаудағы және көп саңлаудағы дифракция. Жалпы жарықтың толқындық қасиеттерінің бірі бұл интерференция. Интерференция деп сабын көпіршігіндегі жарық толқындарының түрлі түске боялуы айтылады, яғни суретте көрсетілгенде. Ал енді интерференцияға анықтама беретін болсақ, жарық толқындарының интерференциясы деп, жұқа пленка беттеріне шағылған жарық толқындары бірімен бірі қосылысқанда, олардың бірін бірі күшейтуін немесе әлсіретуін айтамыз. Енді жаңа айтып кеткенде интерференция деп когерентті толқындар қосылысқанда ғана болады. Олай болса, когерентті толқындар дегеніміз не? Жалпы когерентті толқындар деп, жиіліктері немесе толқынзындықтары бірдей фазалар айырымы уақыт бойынша тұрақты болып келетін толқындарды айтады, яғни дельта фи константы. Ал когерентті жарық толқындарын алу жолдары бұл Юнг әдісі, Френель айналары, Френель бипризмасы, жұқа пленкада пайда болатын интерференция, Ньютон сақиналарын алуда пайда болатын интерференция. Бұл толқындардың теңдеулері, яғни E1 тем A1 косинус омега Т минус S1 бөлінген O1, яғни толқындардың таралу теңдеулері. Ал E2 A2 косинус омега Т минус S2 бөлінген O2. Осыдан тербелістер фазаларының айырмасын табатын болса, Φ2 минус Φ1. Ол омега S2 бөлінген O2 минус S1 бөлінген O1. Яғни бізде фаза деп отырғанымыз косинустың жақшаның ішінде тұрған мәндерді айтамыз. Олай болса, бұл жерде V жылдамдық деп отырғанымыз, ол S жарық жылдамдығының N сыны көрсеткішіне қатынасына теңелген өзгеретін болса, онда теңдеу келесі түрде өзгереді. S2, N2 бөлінген C минус S1, N1 бөлінген C жақшаның сыртында омега. Осыдан C тұрақты жарық жылдамдығы болғандықтан оны жақшаның сыртына шығаратын болсақ, және омеганың екі пи бөлінген периодқа тең екендігін ескерсек, онда 2 пи бөлінген T көбейтілген C жақшаның ішінде L2 минус L1. Яғни S2-ның N2-ке көбейтіндісін L деп аламыз. Және бұл оптикалық жол айырым ұзындығы деп аталады. Енді осы жерде периодтың C жылдамдыққа көбейтіндісі ол лямбда толқын ұзындықты береді, ал L2 мен L1-дің айырмасын дельта әрпімен белгілейміз. Олай болса, бұл дельта бізде оптикалық жол айырымы деп аталады, өйткені L1 мен L2-ні біз, яғни N-нің сыны көрсеткішінің S-ке көбейтіндісін жарықтың жүрген жолына, жарық сәулесінің жолының оптикалық ұзындығы деп айтамыз. Олай болса, фазалар айырмасы Φ2 минус Φ1 немесе дельта Φ, 2 Φ дельта бөлінген лямбдаға тең болады. Егер толқындардың оптикалық жол айырымы жарты толқындардың жұп санына тең болса, олар бірдей фазада тербеледі. Фазалар айырымы дельта фи 2 пи эмге тең болады. Яғни интерференциялық максимум шартын аламыз. Дельта эм максимум тең эм лямбда 0 тең 2 эм лямбда 0 бөлінген 2-ге тең болады. Егер толқындардың оптикалық жол айырымы жарты толқындардың тақ санына тең болса, онда олар қарама-қарсы фазада тербеледі. Фазалар айырымы дельта фи
тең 2m плюс 1 көбейтілген пи, яғни интерференциялық максимум шартын аламыз. Дельта максимум m лямбда 0 тең 2m лямбда 0 бөлінген 2 тең, ал интерференциялық минимум шарты 2m плюс 1 лямбда 0 бөлінген 2 тең болады. Енді осыдан x максимумды, яғни көршілес екі максимумның ара қашықтығын анықтайтын болсақ, ол плюс минус m l лямбда 0 бөлінген d, яғни саңылардың ара қашықтығына кері пропорционал болады. Ал минимум m плюс 2-ден 1 l лямбда 0 бөлінген d береді. Яғни бізде бұл максимумдардың, минимумдардың орны x. Ал енді екі максимумның ара қашықтығын анықтайтын болсақ, яғни дельта x l бөлінген l лямбда 0 бөлінген d. Енді келесі Ньютон сақиналарына келетін болсақ, жалпы ең бірінші интерференция құбылысы секционалдық жағдайда Ньютонды. Ол осы бір жағы дөңес, бір жағы жазық немесе тегіс линзаның астына шыны пластинка қойған, бұл екеуінің арасында ауа қабаты бар. Сол кезде осы линзаның бетіне жарық түскен кезде одан сынған және шағылған сәулелер нәтижесінде жарық қосылып, жарық толқынды интерференция құбылысы байқалған. Яғни оның бетінде өте жіңішке сақиналардан тұратын интерференциялық картина көрінген. Бұл көрініс концентрлі сақиналар түрінде болған. Оны Ньютон сақиналары деп атаған. Осы Ньютон сақинасының жарық сақиналарының радиусы r 2k плюс 1 r лямбда бөлінген биікке тең болады. Ол жердегі үлкен r мен біз линзаның қисықтық радиусын белгілейміз. Ал қараңғы сақиналардың радиусы қайыр лямбдаға тең болады. Ал қай деп отырғанымыз сақинаның реттік номері, лямбда білетімізде бұл жарықтың толқын ұзындықтары. Енді экранда Ньютон сақинасының бетінен қараған кездегі суреті бейнеленген. Сонымен қатар оптикалық жол айырымында анықтауға болады. Ол дельта тең 2n плюс лямбда бөлінген екіге тең болады. Яғни біздің сақиналардың радиусын келесі мына теңдеулерден анықтайды. Яғни линзаны қарап отырсаңыз, қисықтық радиусы r линзаға, оған жарық түседі. Ол мысалы түскен жарық бір бөлігі линзаның бетінен шағылып кететін болса, енді бір бөлігі линзадан төмен қарай түсіп, ауа қабаты арқылы өтіп, және одан шыны пластинкадан кейін қарай шағылады. Осындай жол жүрген кезде ол жарық толқындары қосылып, интерференция құбылысы байқалады. Енді мына экранда көрсетілгендей, егер біз линзаның бір шетінен перпендикуляр түсіретін болсақ, онда осы жерде кішкентай d деп біз ауа қабатының қалыңдығын белгілейміз. Яғни осы жерде r квадрат, r минус d-ның квадраты плюс кішкентай r квадратқа тең. А бұл кішкентай r квадрат бізде сақинаның радиусын береді. Осы түрлендіріп дельтаның орнына қоятын болсақ, бізде d r квадрат бөлінген 2r-ге тең болады. Ал дельта r квадрат бөлінген r плюс лямбда 0 бөлінген 2 тең болуымен анықталады. Бұл оптикалық жол айырымының формуласы. Шағылған жарықтағы ашық сақиналардың радиусы ол n минус 2-ден 1 лямбда 0 r-ге тең, ал қараңғы сақиналардың радиусы m лямбда 0 r-ге тең болады. Бұл жерде ашық сақиналар деп түске боялған сақинаны айтады, яғни максимум қараңғы деп бұл минимумдарды айтады. Жалпы дифракция деп жолында кездесетін кедергіде толқынның айналуы, нақтырақ айтқанда геометриялық оптика заңынан кедергі маңында таралған толқынның кез келген ауытқуы айтылады. Мысалы, экранда суретте көрсетілгендей,
теңіз толқындарының таралуы механикалық толқын жолында бөгеттерді айналып бөгеттегі не болып жатқан құбылысқа ұқсайды. Дифракция құбылысы Гюйгенс принципімен түсіндіріледі. Толқын жететін әрбір нүкте екінші ретті толқындар центрі болып табылады. Осыдан пайда болған екінші жаңа толқындар толқын шебі болып есептеледі. Енді Гюйгенс принципіне келетін болсақ, Гюйгенс қағидасы бойынша ортаның толқын жететін әрбір нүктесі екінші ретті толқындардың көзі болады. Фрейнинг мұны былай толықтырады. Яғни екінші ретті толқын көздері когерентті және жаңа толқындар көзі олардың интерференциясының нәтижесі болып табылады. Жарық дифракциясы геометриялық оптика заңынан айналулармен байланысты және кішкене саңылау мөлдір емес дененің маңындағы ортада жарық таралғанда бақылайтын құбылыс. Енді міне Фрейнель зоналары, яғни біз M нүктесіне түскен S жарық көзінен түскен жарықты мына жерде экранда көрсетілгендей зоналарға бөлетін болса, M нүктесінен әрбір зонаның қашықтығы лямбда бөлінген екі шамағы өзгеше болады. Яғни B деген міне ұзындығы, әрі қарай келесі ұзындықтар оған лямбда бөлінген екіні қосып отырсақ осылай түрленеді. Мына штрихтармен көрсетілген бұл зоналар. Толқындар тобы зоналарға әрбір келесі тербелістердің қарастырып отырған M нүктесінен ара қашықтығы толқынның жарты ұзындығына ерекшеленетіндей етіп көрінеді. Сондықтан көрші шекаралардан тербеліс қарама-қарсы фазада тербеледі. Яғни бұл зонаның радиусын анықтайтын болсақ, RM ол AB бөлінген A плюс B көбейтілген M лямбда түбірасындағы тең болады. Жаңа айтып кеткендей, жарық көзінен толқын фронтына дейінгі қашықтық A, B деп отырғанымыз M бақылау нүктесінен толқын фронтына дейінгі қашықтық B әрпімен белгіленген RM зонаның радиусы. Дөңгелек қуыстағы дифракция, немесе бұны Фрейнель дифракциясы деп атаймыз, оны кейде бір саңылаудағы дифракция деп аталады. Бұл да Фрейнель зоналарына ұқсас. Оның радиусы Фрейнель зонасының радиусында K лямбда B-ға тең болады. Бір саңылаудағы Франкфуртың дифракциясы, яғни бір саңылаудан жарық өткен кезде жарық толқындарының бір нүктеде қосылып күшеюі немесе әлсіреуі айтылады. Бұл кезде дельта N A синус фиге тең болады. Интерференцияның максимумының шарты A синус фи тең K лямбдаға тең. A деп отырғанымыз бұл жердегі саңылаудың ені, ал оның максимумдық шарты A синус фи K плюс 1 лямбда бөлінген екіні береді. Сонымен Фрейнель зонасының саны жұп болса, онда A синус фи тең 2 M лямбда бөлінген екіні береді. Ал тақ болса, онда A синус фи 2 M плюс 1 лямбда бөлінген екіні береді. Егер фазасы 0-ге тең болатын болса, онда синус фи максимум 2 M плюс 1 лямбда бөлінген 2 A-ға тең болады. А минимум синус фи минимум плюс-минус m лямбда бөлінген а-ны береді. Келесі дифракциялық тор. Дифракциялық тор деп отырғанымыз, ол саңылаулардың жиынтығынан тұратын торды айтады. Оған мысалы қарапайым торды мысалға алуға болады. Дифракциялық тордың өте қарапайым мысалы ретінде бұл кірпық. Яғни бізде мөлдір аралықты және мөлдір емес аралықтардың жиынтығынан тұратын, немесе олар периодты түрде қайталанып отыратын торды дифракциялық тор деп атаймыз. Егер оған анықтама беретін болсақ, мөлдір емес ара қашықтықтармен бөлінген бірдей қашықтық
та параллель орналастырылған саңылардың жиынтығы дифракциялық тор деп аталады. Осы дифракциялық тордан да жарық өткен кезде, бізде экранда максимумдар мен минимумдар пайда болады, яғни жарық толқындары қосылып, бір жерде күшейеді, немесе бір жерде әлсірейді. Дифракциялық тордың максимумдық шарты D синус фи тең калямдағы тең. Бұл жердегі D деп отырғанымыз тордың периоды деп аталады. Ал тордың периоды бұл ашық бөліктің ені мен жабық бөліктің енінің қосындысына тең болады. Немесе ол кейде бірлік ұзындыққа сәйкес келетін саңылаулардың кері мәнінде анықталады. Осымен бүгінгі дәріс сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.